Металл по легким ценам. Гагарина 10/1, остановка ТЭЦ, база Металл Инвест. 241-30. Тойдуман радиосы, жарнама қызметінің телефоны 8705. Ассалаумағалейкум. Бауырым не болып қалды? Оғалейкум. Көлігім емес өлік болды. Сен мен жарты жолға дейін жетіп алсам, жолай бір аттар күтіп алады. Отыр. Қай жақтан боласың? Қаладан. Елің қандай? Руын сұрағаным ғой. Руың кім? Шеркеш. О, Шеркештен шыққан Тұрлан деген батырды білемісің? Жоқ. Тұрлан деген өмір бойы басқыншылармен айқасып, қазақтың қамын жеген, тағдыры алуан түрлі батыр өткен. Кейін ұсталып Сібірге айдалды. Айдаудан босап еліне қайтып келе жатқанда казачоктар ұстап алып, итке талатып өлтірген деседі. Саған оны кім айтты? Әкем айтты. Әкеме атам айтқан. Таныс болайық, жігіттер. Менің атым Арман. Вақтыдан келе жатыр едім. Кеше жігіттермен жақын жердегі ауылға тоқтап, қонақ болдық. Намаз оқып алайық. Менде дәрет алатын су бар. Бірге оқиық. Маған алаңдама. Өзің оқи бер. Сағаттан түрін жасауға болады ма? Болады. Смарт сағаттармен де, тіпті Garmin Pay'мен де болады. Өзі бір түрлі жігіт екен. Телефон арқылы тегін. Өттің толуы, өттің қоюлануы, өттегі қайық, өттегі Не істеп жатсың? Ал не тағы? Кинодағыдай ма? Таста. Браттар, шамамен 100 километр жерде екен. Соған жетіп алсам болды. Кеттік. Намаздарың қабыл болсын, жігіттер. Әумин. Кезінде менің арғы атам намаз оқып шәкірт тәрбиелеген екен. Менің де әкем қазірдің өзінде намазын айтпағанда дәретсіз жер баспайды. Әкемнің айтуы бойынша менің атам кеңес үкіметі орнағанда намаздарын тықылып оқыған екен. Сөйтіп, менің атам 28 жылы 16 молдамен бірге ату жазасына кесіліп, дін жолында құрбан болған екен. Негізі бар ғой, біздің аталарымыздың ұстанған діні дұрыс емес. Қалай? Бауырым, аяқ киіміңді киіп отырасыз ба? Әйтпесе еш шығып кетті. Аталарға тиіспес бұрын өзің дінді дұрыс ұстанып, дәретті толығымен алғаныңда аяғынан бұлай еш шықпас еді. Сен не? Мен дәретімде күмәнің бар ма не? Тек дәретіңде емес, иманыңа да күмәніміз бар. Тоқтаңдаршы. Ол менде. Әкел. Әкел деме. Отыр.
Әкел, жіберші. Пистолетіңді өзіме бер. Осыған не үшін? Әкел дейме? Сөмкедегі есірткіші. Оны қайда алып барасың? Сендер оны бәрібір түсінбейсіңдер. Сендер адасқансыңдар. Айдың күннің аманда қолыңа қару алып, адасып жүрген сен. Мен олардың есірткінің не істейтінін білмеймін. Менің міндетім жай ғана жеткізіп беру. Сол есірткі ертең біреуге зиян болады деп ойламайсың ба? Ол кәпірлерге арналған. Кәпір дегенің кім? Біз бе? Сен өзің жалпы мұсылмансың ба? Менің Алланың және оның пайғамбарына иман келтіргенім рас. Бірақ менің де білмейтіндерім көп. Мүмкін адасқан шығарым. Барлық қателігіңнің өтеуі болсын. Мына бәлеңге осы жерге төгіп Жаңалықтарға кет. кезек берейік. Орал Ақтөбе тас жолында жол патрульдік полициясына шабуыл жасалды. Күндізгі сағат 12:00-де күдікті полициясына шабуыл жасалып, Мына шабуылды ұйымдастырған сенің достарың ба? Шаруаң болмасын. Отыр көлікке. Тез. Отыр. медициналық көмек қажет етпейді деп хабарлайды Қазақпарат. Осы жерден солға бұрыласың. Бауырым, ислам сен үшін қандай дін? Білмейсің бе? Білмесең айтайын. Ислам ең таза дін. Дұрыс айтасың. Сонымен қатар ислам бейбітшілік діні. Біздің асыл дініміз адамзатқа қастандық жасауға шақырмаған. Тіпті дінсізге де жақсылық жасауға бұйырған. Біле білсең, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан кейінгі дүниеге келген. Жер бетіндегі адамзаттың барлығы да пайғамбарымыздың үмметі болып саналған. Сен ойлағандай үмметке тек мұсылмандар жатпайды. Сондықтан мынау мұсылман, мынау кәпірді бөліп жаруға болмайды. Соңғы шешім өзіңде. Есіңде болсын. Қандай шешім қабылдасаң да, сол сенің тағдырың. Жүре бер. Не? Жүре бер дейді. Тоқтама, бас газда. Бүгін күндізгі сағат 12:00-де Орал Ақтөбе тас жолында жол патрульдік полициясына шамамен 4 ер адамның шабуыл жасағанын хабарлаған болатынбыз. Тез арада арнайы жасақ күдіктілердің ізіне түсіп, куәгерлердің көмегімен көп замай 2 ер адамды қолға түсірді. Олар 22 және 25 жас аралығындағы Ақтөбе және Атырау облысының тұрғындары болып шықты. Жанында болған тағы 2 күдікті іздестіріліп жатыр.